Кино және театр актрисасы соңғы уақытта отандық телехикаялардан жиі бой көрсетіп жүр. Бірақ Келінжандағы Балқия бейнесі оның танымалдылығын арттырды. Бүгін жұлдызды шаңырақта жобасы Нұргүл Мыңғатованың үйінде қонақта. Кіріңіз. Ауыпсымыла. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз, қош келдіңіз. Көм, рахмет, құтты болсын. Рахмет, қандай әдемі тұр. Әтті болсын. Ақ ниетпен келгеніңіз көрініп тұр. Рахмет. Рахмет. Мен түсінгенім бойынша, біз алғашқы қонақтардың бір екенбіз. Бірі сіздер, иә. Яғни сіздің бұл шаңыраққа кіргеніңізге көп уақыт бола қойған жоқ. Көп уақыт болған жоқ, бір аптадай болды, толық санағанда. Әйтпесе келіп, кетіп, сөйтіп жүрдік. Осы шаңырағымның жалпы съемка жағынан, бағдарлама жағынан сіздер тұсауын кесіп отырсыздар. Өйткені көптен бері білем, бір-бірімізге жете алмай жүргенімізді. Одан кейін мен есімде сізге айтқаным, Анна ханым, сіз маған енді звондадыңыз ғой, хабарласып, жұлдызды шаңырақ деген передача барып сізге түсірсек па деп. Мен айттым, мен жақында үйлі болам, ремонтымды жасаймын, сол кезде сізді шақырамын деп. Иә. Содан бері қанша уақыт өтті, күтіп келе жатыр. Алла қаласа ол күнге де жетті, шүкір тәуба. Көп рахмет, мен сіздің инстаграмдағы парақшаңызды бақылап жүрмін, жаз бойы құрылыс дүкендерінен шықпадыңыз. Басағасында өзіңіз жүрдіңіз бе сонда? Өзім жүрдім, иә, өйткені шыдамсызбын, маған бәрі бір дұрыс жасалыну керек болды, сапасы жағынан да. Енді дизайнермен жұмыс жасадым, бірақ та кейбір жерлерін өзгерттім, да? Свет жағынан, тұру жағынан, көбінесе өзімде дизайнер жағынан үлесімді қостым енді барынша. Базарда да жүрдім, маған мен пакеттерді көтеріп алып, кафелдерді өзім таңдадым. Бұл ауданды сіз не себепті таңдадыңыз? Бұл ауданды мен негізі көп іздедім, именно осы ауданнан, өйткені маған театрға жақын. Қасымызда үлкен мега-центр бар, балам ойнатқанға, өзіңде жүгіріп барып, керек заттарынды алғанға, садиктер болса екен, көп нәрселер жақын жерде, сол үшін ыңғайлысын іздедім, күттім, таптым. Жақсы жаман емес, бірақ та жан жағымызда әлі жаңа үйлер көп салынып жатыр, ремонттар әлі болып жатыр, ақырындап-ақырындап көршілерімізбен танысып жатырмыз. Айтуы амандасамыз, танымасақ та бір-бірімізді білеміз де енді осы үйдің тұрғындары екенімізді. Одан кейін енді жақын арада енді білесіздер ғой, Алматыда жер сілкінісі болды. Көп адамдар бұл этаж үйден кеткілері келіп, тұрғылары келмей. Ал мен сол кезде міне-міне бір-екі күнде кірем деп жатқан кезде болды ғой. Мен білмеймін, қорықпай сол бір-екі күннен кейін жеті шелпегін пісіріп, үлкен әжемді шақырып, құран оқытып, осы үйге бірінші түнімді өзім қонып, тұра бердім қорықпай. Тура мен үй алған кезде 12-ші этаж іші. Сосын жоқ, жоқ, олай болмайды, ештеңке болмайды, бұл жай ғана өтпелі нәрсе болды деп. Қазірде мысалы қайталанып жатыр, бірақ та қорықпай қонып жүрмін. Қаншаға шықты? Жалпы пәтерді сатып алу және құрылыс жұмыстарын жүргізу. Орташа бір есебіңіз бар ма? Айтайын ба? Жоқ, шынымен де енді адамдар көреді қазір. Қазір, иә, қазір қымбаттады, бірақ та бұл үйлер кәдімгідей үстіне. Кәдімгідей. Сіз алғанда қанша еді? Мен алған кезде сонау десем. Қашан алдыңыз? 25 миллиондай ғой. Былтыр алдыңыз? 2 жылдай бұрын. А, 2 жыл бұрын алдыңыз ба? 2 жыл бұрын. Жоқ, қазір. Былтыр қыста ғой деймін. Ремонты бір 6-7 миллион дегіші. 6-7 миллион деген жиһазын барлығын есептегенде? Жоқ, әлде тек қана құрылыстарды арасында есептемегенде. Жалпы енді кішігірім үйіңізді көрсетіп таныстырып өтсеңіз, қанша шаршы метр? 46 квадрат метр. Бұл өзінше бір осындай үлкен бөлме болды ғой, зал дейді. Мына жақта кухня. Ас бөлмені жатын бөлме қылғым келді, ал залды кухня студия дейді ғой. Сондай жасағым келді. Оған мына канализация жағы проблемный болды, ол үшін бәрін қопару керек болды. Небір варианттар айтты, үстінен әкеліңіз, астынан әкеліңіздер. Сосын мен оны бәрін былай ойлап қарадым, ой, қандай жұмыс көп деп. Сонымен дизайнердің көмегіне жүгіндім.
ол кісі қарап-қарап бәрін өкшеп, былай сізге мына жерден бөлсек деп. Негізі мен өзімде ойлағам, екеміздің ойымыз бір жерден шығып отырды. Бөліп маған айтты, маған бөлек жатын бөлмек керек. Өйткені мен шаршап келем, съемкада болам, есікті жауып алып, өзімен өзім құшақтап алып жастығымды ұйықтағым келеді деп. Сонымен келісіп отырып, кішкене ваннаны бері қарай жылжытты, холодильникке орын қалдырды, спальныйды міне жатын бөлмені мүлдем бөлек қылды. На кіреберістен бастайықшы, сосын бейтіп арғарай көрсете берсеңіз болады. Кірген кезде мына жақта міне орын болды, ол жерді гардеробный ғып қолдандық. Ашқан кезде бірден жартылай ашық тұрады. Киімдер ілінеді, аяқ киімдер салынады. Мынау міне жар тұр, мына жерге әлі алынатын заттар бар, ана орындықтар дейді, пуфиктар. Былай кіріп келген кезде мына жақ шкафты көрдіңіз ғой, обманка дейді ғой. Ештеңке жоқ сияқты, бірақ та мына жерде міне полкалар бар, заттарыңды қоясың, мына жерге тоже отыратын әлі орындықтар алынады. Сіз асықпаңыз, мен мына жерде бір нәрсе байқап қалдым да. Алсам бола ма? Рұқсат па? Иә. Мынандай дүниесі бар екен де, және де ішінде 500 теңгесі бар екен. Ол 500 теңге емес, ол беті бір 3-4000 теңге болған. 1000 теңге сол анау нанға деп, дүкенге деп, мына ұсақ тиындарды қойып қоямыз ғой. Сіз тура ауылдағыдай қылып тұрсыз ғой негізінде. Иә, сосын тұрында беті удобно да беті сала саған қашы беті сала саған ба, сосын ойладым, бұл мүмкін ақша шақырып қалады деп. Негізі ақша жүре ма қолыңызда? Былай қазір барлығы ұялы телефон, карточкада. Иә, жүрмейді ғой, сол налымды бүйтіп әкеп қоя саламыз ғой магазинге, сен барып жүгіріп келіп перевод жасап жүргенше деп. Сондай қоя салған негізі, білмеймін. Ауылдағыдай деп сұрап жатқан себебім, менің білуімше сіздің балалық шағыңыз ауылда өтті, нағашылардың қолында. Иә, дәл солай қоятын беді атаңыз, әжеңіз. Нанға сізді жіберетін шығар, жоқ әлде өздеріңіз пісірдіңіздер ма? Ол кезде өйтіп қоятындай ақша да қатты көп болмады ғой. Жаңағы неге платочка орап, апаларымыз тығып қоятын еді, сол жерден бүйтіп алып шығатын. Тиындар болатын. Иә. Ондай болған жоқ. Мен оны бір арнайы сондай ырым бар деп қойып қойған жоқпын. Білмеймін, әйтеуір ыңғайлы болды да сала саған. Негізі содан бері тұра беріпті ғой. Бұл сыйлық па, жоқ әлде өзіңіз алдыңыз ба? Жоқ, бұл сыйлық баяғыда бір мен өзім бірге босандық ол қыз екеуміз. Осындай зат жасап беремін, сіз реклама жасап беріңізші деп соны жасап бергем. Сосын арнайы үйіңізге деп, ол бір сол үй алмай тұрған кезде ырымдап соны соңына дейін сақтап алып келдім да, и соны қойып қойдым ғой, мысалы басқа да күшті заттар алуға болатын еді ғой, мысалы бұдан да үлкенірек, мысалы бұл да әдемі қолдан жасалынған. Жоқ, әдемі үйлесімді болып тұр. Көзім түскеннен кейін сұрап жатқанмын ғой, көп көре бермейді екенмін осылай ақшаны құп қояды дегенге. Сіз бұл шаңырақта ұлыңызбен бірге тұрасыз, иә? Ұлым бар, анам бар, тағы тағысын айтайын. Құпия. Заттарыңыздың барлығы сияма деген ғой, үй аса бір айтарлықтай үлкен емес, енді бала шағаның киімі бар. Заттар былай сияды, шкафты өлтіріп жасадық, барша бос орындарды осындай шкафтармен қамтамасыз етуге, орналастыруға тырыстық. Ашпаймыз ғой шкафты. Ашпай қояйық, әлі былай болып жатыр, әлі орналасып жатырмын. Иә, сонымен кіреберісті сіздер осылай бөлдіңіздер, жар қойдыңыздар, және диван, теледидар былай қарай орналасқан. Иә, жар қойғанда жарды қалдырдық кішкене. Енді дизайн заманауи десе де қазақилықтың иісі аңқып тұр, көрпе. Иә, қосқым келді. Иә, қосқым келді осындай. Ойыншықтарын бәрін тығып қойдық қой, мына жер былай шашылып жатады. Ұлыңыз қазір қайда? Жасы нешеде? Жасы 3-ке келеді, алла қаласа. Әлі 3-ке толмады. 2-де 9 айымыз. Көбінесе анаңыз қарайды, иә? Иә, ауылда. Әлі де инстаграмға салмайсыз, әлі де ештеңе жүктемейсіз. Неге? Неге деген сұраққа мен енді көп жерде жауап берген, қояды неге деп. Мен білмеймін, мен үшін әлі кішкентай, сүйкімді. Дегенмен де өзім осындай кеш жасқа келіп дүниеге әкелгеннен кейін бе, қатты ондай нәрселерге негізі сенбеймін, бірақ та ол баланы сөйтіп бір қорғап қолпаштап жүремін да, енді білмеймін, әзірге кішкене сөйлеп алсын деп тұрмын. Бір мүмкін бір жылда ақырындап инстаграмға ол да шыға бастайтын шығар, бірақ та қазір видеолар түсіреміз, билейді, артынан түсіремін, былай ақырындап алыстан түсіріп үйретіп жүрмін негізі. Мінезі енді өзім тура, өзім сияқты эмоциональный. Жетеді енді мінезге, иә? Жетеді. Сіз жаңа айтып қалдыңыз, біраз жасқа келіп босандым деп.
Нешеде қазір жасыңыз? Бірақ жасқа дегенден елуге кеп босанған жоқ. Иә, нешеде? Қыздарды айтып жатады ғой, ойбай, уже 25-27-те босанса, уже кеш деп, 30-да босанса. Мен 30-дан аса. 30-дан аса. Бірақ ешқандай қиындықтар болған жоқ. Өйткені көп қызгеншектер ойлайды да, шынымен де 30-дан кейін босансам қалай болар екен, денсаулығым қалай болады деп. Мүлдем уайымдамаңыздар, оның бәрі мына жерде. Бәрі күшті болды, еркелеп жүрдік. Жүктілігіңіз жақсы, жеңіл өтті. Тфай-тфай, жақсы өтті, бәрі күшті болды. Енді балаға ұнап жатырма бұл пәтер, әлі ештеңе сызбапты бір байқасам, әлі бұдырмепті. Сызған қой, бәрі сүртіп қойды ғой бетіп кетіп. Біз келеді деп сүртіп қойдыңыз. Иә, секіреді, жүреді. Мына жақтан терезеден қарасаңыздар, крандар көрініп тұр. Қарама-қарсы үйлерде әлі стройка жүріп жатыр ғой. Ана кран бітіп қозғалып келе жатса, мама, кран! Маған келе жатыр деп қашады ғой. Қорқан, қорқан. Ана бір кран ол үшін бір айдақар сияқты көрініп тұрады ғой. Қызық сондай-сондай нәрселерден де ол көбінесе ауыл жақта болды ғой. Ондай нәрселерді көрмейді. Этаж үй төменнен жаңағыдай жоғарыдан төмен қараған кезде біртүрлі болып, есіктен ала шығып уже балалармен танысып үлгерді. Өзінің достары бар. Бізде доп ойнайтын алаң бар. Сол жерге барып екеуміз доп ойнаймыз. Аяқ асты енді аяз болып кетті да, шыға алмай алдық. Ұнап жүр. Негізі өзіңіз қандай анасыз? Еркелетесіз бе, жоқ әлде кішкене қаталдаусыз ба? Ой, мен қатты еркелетем, қатты слишком бүйтіп тастағам ғой. Енді мен ойлаймын, ол орынды деп. Айтады ғой, анау қалай айтсам екен, кәрі қыз бала таппайды, бала тапса қоярға жер таппайды деп. Сөйтіп жүрдім, сөйтіп бала еркелігі енді былай асып тұрады, бәріміз үйреніп кеттік. Бірақ та кейде тура, қалай айтсам екен, кейде бір шан қағып аламын енді. Өйткені мен ұл бала ғой енді, басқа ешкім үйтіп әй деп те сөйлей алмайды. Өйткені оларға қатты ренжіп қалады. Ал ананың ұрғаны, ұрысқаны, ол балдай ғой. Ұмыт кетет бала. Кішкене ақырында, бірақ та қазір енді сөйлеп бастады, ақылмен айтып, үйретуге тырысып жатырмын. Сонда мен кетіп қалған кезде мамама айтады екен жаңағы, басқа да ағаларына. Мама айтты, олай болмайды деп. Сырттан тыңдайды да, мен келгенде қып тұрып кетеді. Балалардың бәрі сондай ғой. Мына жақта ары қарай көрсетіп өтсеңіз, кухня студия. Иә, айтпақшы, мына стол осы жерге күшті жарасып кетті. Сыйлық па? Бұл столды жартылай сыйлық, бұл стол телевизордың астында тұру керек болған, мен фантазиям бойынша. Ол осы жерге сыймай қалды. Бұл деген бетті 3 метрге дейін тартылады, қонақ күтемін деген ой ғой. Сөйтіп бұны тартсақ деген мына жерден даже мына жаққа дейін ұзын болып кетеді екен, сосын мына жерге үйлесіп қоя салайыншы осы жерге деп едім, күшті болып тұра қалды. Обычно мына жерде всегда базада гүлдеп тұрады, үлгермедім алуға. Қонақ күтіп үлгердіңіз бе, жалпы қоныс тойын тойладыңыз ба? Жоқ, әлі тойлаған жоқпын. Әлі ешкім болмады. Қазір екеуміз тойлаймыз, тартпен шай ішеміз. Менің ас бөлмем. Менің ас бөлмем деген ой бір қызық болды. Бұл жерге де кафельді басқаша таңдау керек болды. Уже шаршап кеткеннен жарайды, осы келеді-ау деп осы кафельді таңдадық. Кең қылғым келді. Көп мынандай ас үй жаңағыдай бөлмесіне арналған мынандай шкафтарды көп қылғым келген жоқ. Өйткені көп емеспіз ғой, көп ыдыста болмайды. Кішкене мынандай ашық болсақ бір кең болатын сияқты болды. Мынау вытяжка. Мына вытяжканың өзі бір дизайнерлік бір элемент сияқты болып тұр да, әдемі көрініп тұр. Бұны бәрі айтады, ана бойлер қойып қойыпсыз ғой деп, шы неге бұл жерге қойып қойғансыз деп. Жоқ, бұл вытяжка, бұл қара цвет болу керек болған. Қара цветті таппадық, сонымен ақты қойып едік, күшті үйлесті. Мынаның бәрімен жаңағы мынау печкасымен. Бұл деген енді заманауи деп айтайын. Қойып кетпеңдер десем. Көрдіңіздер ма, қалай тартып алады? Көршінің есін тартып алады ғой, дата ғой. Иә, өйткені енді неге мен қатты мән бердім, вытяжканың жақсы болуына, енді бәрі ашық қой, тамақ істеген кезде де бірден қоса аласың. Біз енді білесіз ғой, ет асамыз, шелпек пісіреміз дегенде. Әрине, иә. Иә, киімдер сасып кетпесін деп.
Негізі әрбір адамның тұлға болып қалыптасуына, жалпы адам болуына, мінезінің қалыптасуына, оның ортасы жанұясы үлкен рөл атқарады. Сіз көп айта қойған жоқсыз, бірақ десе де осы жерден сұрап өткім келеді. Өзім де ауылдық жерде өстім, сізден ағашы әже мен атаның қолында өскен екенсіз. Сіздің балалық шағыңыз қалай өтті? Қазір енді атаңыз туралы жазба қалдырған екенсіз, ол кісі жоқ, иманды болсын. Сізді еркелетіп, ерекше есім де қойыпты өзіңізге. Қалай өтті балалық шағыңыз? Керемет өтті. Нұргошка дейтін, ол кісінің о дүниелік болғанына міне 3 жылдай болып қалды. Қатты еркелеп, 5-ші сыныпқа дейін ба қасында ұйықтайтынмын еркелеп. Папа деп айтатынмын. Өзімнің әкем ерте қайтыс болып кеткен. Ауылда, аягөзде өтті. 5-ші орта мектепте оқыдым. Көбісі білмейді, көбісі мені. Бір Шымкенттің қызы немесе Атыраудың қызы деп ойлайды енді. Білмеймін, тез-тез жүгіріп, бәрін бетіп, өзімнің қылықтарыма қарайма, мінезіме қарайма. Жақсы өтті, нағашы ата әжемнің қолында өстім, жақсы тәрбие берді, қарады. Кішкентай күнімнен еңбек жасадым, сүт сататынмын. Бірақ та алыс жер, военный городок болатын бізде Аягөзде. Мына жақта 6 литр, мына жақта 6 литр ойлаңыз, кішкентай қара қызбын. Бір 5 оқимын ба, 4 оқимын, сондай. Алып аламын да тез-тез барып ет әжелерге, бар орысшамды айтып, молоко возьмите, пожалуйста, молоко деп. Сөйтіп сатып тастайтын мені. Мына кісілер маған қарап алатын да енді, ал көбісі қатар-қатар тұрып сатады ғой. Сондай болды, кешкі сүтті көршілерге сататынмын. Сөйтіп жүретінмін, жақсы, қарын тоқ болды. Кеспе көже, қолдың наны дегенде. Үйді жинаймыз, шығамыз, жүреміз, ойнаймыз, ешқандай бір қатал ұстап, мен ондай еркін өстім. Еркін өскенде де тәрбиемен ғой енді. Бір сөз айтады, орнымен. Бір қабағынан білеміз атамыз бен апамызды. Болды, бар, ойнап келеміз. Мүмкін сол еркіндікте бар шығар деп ойлаймын мен бір ішімде. Еркін болғанын өзінде де, адамдармен еркін сөйлесу, барған жерімде де, бір өзімді еркін сезіну дегенде. Сіздің ағаңыз бар қателеспесе? Иә, менің өзімнің туған ағам бар, Нұрлан. Бәріміз бірге болдық, мамам оқуда болды. Менің әкем сол ерте жасында қайтыс болып кеткеннен кейін, әкем Катонқарағайдан, анам бәріміз сол Аягөзге келдік нағашыларымызға. Анаңыздың жасы ол кезде нешеде еді? Анамның жасы ол кезде жас болды. 27-28. Екі баламен жалғыз өзі болды. Иә. Ол кісі одан кейін ары қарай оқу керек болды. Алматыға заочно оқуға кететін. Мен өлең жазатынмын, шығаратынмын, сағынатынмын. Бірақ та енді қолдап бір жағынан айтатын ғой енді оқып келсін, диплом болады, ертең үлкен қалаға көшесіңдер деп. Одан кейін Аягөзде ПМК деген жерде істеді, ол жақтан үй алды, біз бөлек шықтық. 3-ші километр деген жер бар Аягөзде. Сол жақта тұрдық, ол жерде 1-2-3 бөлмелі үйде өзіміз. Қызық болады, мамамызды қораның төбесіне шығып алып, бәрі бірдей үйлер бар ғой, қоралар бәрі қатар-қатар, сонда үйде тұрдық. Қораның үстінде мамамыз күтіп отыратынбыз, мамамыздың шашын бер ала бол кезде. Бір қоңыр сумкасы болады, мынандай қазір гематоген сияқты шоколадтар бар ғой. Сонда келіп, біз ағамыз екеміз үйдің бәрін жинап қоятынбыз да, соны алыстан танитынбыз, жүгіретінбіз. Ол кезде мынандай каблукпен еще трасса жоқ, қалай деймін да. Точно андай бір кино болатын да менің балалық шағым. Негізі бір кітап жазып, бөлек бір кино түсіруге болады. Сіз анаңыздың суреттерін Инстаграм парақшаңызға жүктеген екенсіз. Аллаға шүкір, енді сұлу әйел екен. Одан кейін тұрмысқа шықпады ма анаңыз? Жоқ. Өзінің қалауы болды ма? Жоқ әлде кейін де мысалы айтып жатасыз қой, мен анаммен жақсы араласамын, құрбы секілдіміз деп. Айтқан жоқ па, сізге бөліскен жоқ па? Мысалы қалай да болса, қасында мықты ер азаматының болғанын қалайды ғой. Жоқ әлде балаларының көңіліне бола солай жалғыз өсірді ма сізді? Біздің мүмкін көңілімізге қарағанда шығар, енді біз білмейтінде нәрселер бар шығар, кішкентай болдық. Мүмкін көрді мекен бағын сынап, былай сырттай араласып. Уақыт өте келе көп, мен білем, құрбыларымның да аналары солай
жалғыз қалып қойған кезде көп көбінесе тұрмыс құрмады. Балаға қарады. Мүмкін содан да шығар. Мен біз айттық, мама енді жалғызды Құдайға ғана жарасады ғой деп. Тағдыр солай болды. Қазір өкінбейді ондай ешқандай. Мен мақтанып отырады. Әрине, иә. Иә, шүкір қызым, саған рахмет, тәуба деп мәттім енді Аллаға. Шүкір тәуба рахмет. Одан кейін әрине бұның бәрі мама сіздің арқаңыз. Менің нағашыларымның арқасы, мені қолдап жүргендеріне. Осы орайда сондай мықты әйелдерге, қыз-келіншектерге бас ию керек. Шынымен де әр түрлі жағдайларға байланысты, мысалы, айырылысып кетіп жатады, жолдасы о дүниелік болып жатады да, бірақ бала-шағасын өз аяққа тұрғызып, мықты дейім да. Сіздің де үнемі анам-анам деп айтып жүргеніңіз сондай құлаққа жағымды. Сондықтан бізді көріп отырған көрермен тек қана жаңағыдай патерге рум тур емес, әрбір адам өзі адам болғаннан кейін басынан түрлі жағдайлар өтеді да. Соны да естіп білген жақсы деп ойлаймын. Сондықтан сұрап жатырмын. Да, арасында. Ағам бар деп айттыңыз, парақшасы жабық екен, мен зерттедім ғой бәрін. Көрейінші дедім. Сторисінде просмотрды қарасам, Анна Данченко деп, мен ойлы сразу білдім, мен зерттеп жатырмын деп. Енді қарап жатырмын ғой енді. Қандай отбасыда дүниеге келді, не істеді, не қылды деп, бірақ қысқа қайрады екенсіз, көп бір жазба қалдырып, өз ойларыңызбен бөліспейді екенсіз. Нұрлан деген ағаңыз бар екен, білдім, ол тегіңізге байланысты таптым да, бірақ ол кісінің парақшасы жабық. Жас айырмашылықтарыңыз қандай және ол кісі немен айналысады? Үш жастай, жоқ. Екі жас үлкен менен. Компанияда жұмыс жасайды, қарапайым жігіт, ешқандай өнерге қатысы жоқ. Отбасы, бала-шағасы бар ма? Иә, қызы бар. Бизнесмен емес. Қазіргі таңда көбінесе менің қасымда демеу болып жүр ма? Демеу жүр, қол ұшын беріп, бір жерлерге барып келіп, жаңағыдай көмек керек кезде жақын адамға сенуге болады ғой дегенім ғой. Сол бір суретті үлкейтіп көрейінші, ұқсайым екен десем, ол да көрінбейді. Ұқсастық бар ма? Ұқсастық бар, иә. Қатты ұқсаймыз екеміз. Бірақ та ол менің бауырым сияқты. Иә. Бауырым сияқты. Сіз үйдің үлкені сияқты болып тұрсыз ба? Иә, мен үйдің үлкені сияқты ғой енді. Сөйтіп айтады, бауырым сияқты деп былай жас көрінеді. Одан кейін мінезі жағынан да өте сондай спокойный адам. Жаңа енді балалық шағыңыз туралы сұрап, атаңыз туралы сұраған едім. Кішкене терең ойға батып кеттіңіз. Ол кісі ауырған беді. Иә, ауырды. Пандемия кезінде ғой. Иә, біз келінжанның үшінші сезон түсіріп жатқанбыз. Қатты ауырды. Больницаға бармаңыз десек те тыңдамай кетті. Енді шүкір ғой, 91 жасқа келіп. Дегенмен де қимайсың. Әрине. Жүріс тұрысы бәрі керемет болатын, тек сол бір жөтел. Маған хабарласты, Нұргошқа ауырып қалдым. Осы кезде қатты ауырып тұрған сияқтым, сен қашан келесің деді. Папа дедім, бір күндік сөмкім қалды, бірден келем дедім. Содан бірден бұрындайдағы больницада жатты. Барып, сол кезде білмеймін, сездім ба, жүріс тұрысы енді өте сондай нашар болып тұрды. Демалуы бәрі. Маған қарап бітті, басын шайқады, қолынан ұстап, ол кезде кіргізбейтін, қолынан ұстап, қатты менімен қоштасқандай болды. Сосын үйге кеттік, түнімен ұйықтай алған жоқпын. Ертесінде дәрігерге жолығып кеттім, енді білмейміз, қазір барынша көмектесуге тырысамыз деді. Дәрігерге жолығып кеттім, енді бірақ та көп сөйлесе алған жоқпын, номерін алып қалдым, хабарласып біліп тұрайыншы деп. Содан ертесінде мазам болмай хабарласып, обед кезінде дәрігерден сұрадым, маған шындықты айтыңызшы. Ары қарай үміт бар ма, жоқ па, әлде біз үйге алып кетейік пе дедім. Мен енді қаламадым, қара пакетпен ол кезде шығаратын еді ғой пандемия кезінде. Мен оны қаламадым. Қанша уақыты қалды деп едім, енді білмеймін, бір Алла біледі, бір ай, жарты ай, бір апта, бір күн деді. Бірден сезімде бауырларыма хабарласып, срочно барып алып кетейік дедік. Ол кезде жаңағы нағашы бауырым үй алып жатқан, соны да көруге үлгермеді, қайта қатты күтті сол үйде жүрем деп. Содан бірден барып алып кетті. Есін білетін болып тұр ғой, есін біледі, бәрін біліп тұр, жан жағына қарап деді, алдында отырды. Үйге келген кезде әжемізді екінші үйге апарып тастаған болатын, енді
мүмкін жоқ қалар деген сияқты. Білмеймін, неге олай істеді. Әжемді сұрады. А, деді, үйге кірді де, төсекке жатты, аяғымды қалаш деді. Ағаларым, жаңа апайларым қалап. Сосын кенже баласына маған су берші деді. Сол кенже баласын қолынан суды ішті де. Ары-ары қорылдап ұйықтап кетті. Болды. Солай. Қалай деймін да, Алланың сондай жақсы көретіні, мен атамды адал үйіне келіп, суын ішіп, сімлясын айтып сөйтіп кетті. Соға дейін шыдағанын айтам да, жүрегінің күткенін, мен соның бәрін сездім, өйткені мен атама қатты жақын болатынмын. Содан кейін, атам кеткеннен кейін, Алла Тағала маған артынан чиқылдағым сыйлады. Мен бірден сездім, атамның орнына келген адам, мен айтады ғой, закон сансары деп жатады ғой мысалы. Иә, бумеранг тема. Орнына келді, қазір қарасам, мен шиқылдағым тура атама құсайды ғой. Қылықтары, жүрісі, бір түр әлпетінде де ұқсастық бар. Таң қалдым, елі де бір болып тұр ғой сонда. Ішінде енді бөлінген кезде. Алланың құдіреті, біз қазір бәріміз сол шиқылдақты сол үшін жақсы көреміз, да, бір жағынан атасының орнын жоқтатпай толтырып, бізге қазір бір мереке, береке сыйлап отыр. Бірақ көргенде де басқаша болушы еді, көріп кеткенде немересін. Ой, ол басқаша, немерелерін тура бәрін жақсы көріп өледі, пенсиясын бәрін барып, бөліп, әр немересін қалтасына салып, тәттісін алып беріп, сөйтіп қамқор болып жүретін ол кісі. Одан кейін көп ары-бері жол жүрген жақсы көреді, бәрін аралап, сондай адамдармен жақсы тіл табысып, көмектесіп, сондай керемет кісі. Сол кісіден мен осындай тәрбие алдым. Сіздің сахнадағы образдарыңызды, рөлдеріңізді кинодан көре алған шығар ол кісі? Көрді. Алматыға бірінші рет келіп бастаған кезде, кішкентай кезімізде. Мен ол кісіні алдында келдім ғой, сосын зоопаркке апарып, соның өзін ауылға барып, мақтанып, суреттерді көрсетіп, менің Нұргошкам қыдыртты деп, одан кейін кино премьералары жақындап, театрларға, телевизордан қарап сериалды Нұргошкам деп. Солай. Иманды болсын енді, жақсы кісі екені. Былай айтқанда менің әкемнің орының басқан кісі ғой. Атам да, әкем де болды, қамқоршым да болды. Батасын беріп сол кісінің, мен ойлайым, тағы бір үлкен бір қолда сол кісінің батасымен өніп өстік деп осы. Өнерде шыққан сайын бір жаққа, өнерің үстем болсын, халықтың сүйікті қызы бол, аман болды, батасын беріп отыратын. Сіз тым кішкентай болдыңыз ба, әкеңіз қайтыс болған кезде? Мүлдем есіңізде жоқ па? Иә, мен кішкентай болдым. Кішкентай болдым, иә. Есіңізде жоқ? Есімде жоқ. Бет әлпеті? Иә, есімде жоқ. Ол ауырған беді ол кісі? Иә, ауырды. Ауырды, ауырды. Сол кезде ағам енді есі бар ғой, кішкене екі жас болсын. Көз алдында қалған, мен айттым, сен қандай бақыттысың деймін ғой. Көзім көрдім, папа деп айттым деп. Бала күніңізде қайта-қайта сұраған жоқсыз ба? Қайда? Жоқ, әлде сіз атаңызды әке, әжеңізді ана деп айтасыз? Иә, сөйтіп кеттім мен. Әжемді де мама деймін. Сұрауға бата алмайтынмын, сол кісілер маған ренжіп қалады ма деп ойлайтын. Бірақ та кейде іздейтінмін әкемді. Түсіңізге кірмеді ма ол кісі? Жыламас. Қазір қайта сіздің керемет жетістеріңізді көріп жатыр ана жақтан. Жоқ, соңғы кездері білмеймін, әкемді қатты есіме алатын болыппын. Қазір мен үлкен сол парызым тұрда, басына барып, Құран бағыштап, туған туысты жинап, жете алмай жүрмін. Қай жақта жерлесің? Өскеменде, Катонқарағайда. Соғанда білмеймін, өзімді кінәлі сезініп жүрмін де, бірақ та сол қуыршылық қой, сиомкалар бірінен кейін бірі шығып, оны жіберіп алмайыншы дейсің, күн көріс дегендей, мына жақта басқа да жұмыстарым бар, балаға да уақыт бөлу керек дегендей. Сонымен туысқандарым хабарласады, мен айтам, аз қалды берсе келейін деп жатырмын ғой. Соған енді осы жылдың наурыз айында барам,
площадьта концертке шақырып, сол жерде выступать етем. Сол кезде арнайы, ар жақ графигімді реттеп, қалып, сол парызымды орындап келсем ба деп жүрмін. Сол ойымда жүрген нәрсені сіз қазір сұрақ қойып жатқаннан кейін қайта шығып кетіп жатыр ғой, кешірім сұрайып. Оның барлығы түсінікті нәрсе, ондай сәттер болып тұрады. Мен сізге бір нәрсе айтқым келеді. Әрине ол оңай тақырып емес, кез келген адамға ата-ананың тақырыбы, әсіресе жаңа әкеңіз туралы айтып жатсыз ғой. Мен Аллаға шүкір, әкенің тәрбиесін көрген қызбын, бірақ әкем жоғалтқаныма бір жарым жыл болды. Жаңа сіз айтқандай, басына баруға бірсе уақыт болмай қалады, бірсе басқа нәрсе болмай қалады деген сияқты. Сондықтан сіз қатты бір жүрегіңізге қабылдамаңыз. Ол кісілердің жаны тыныш. Олар бізге ренжімейді. Керісінше сіздің осындағы жетістігіңіз жетіп жатқан, пәтер алып жатсыз мысалы, оңызды тәрбиелеп жатсыз. Соның өзі оларға бір бақыт, тыныштық сыйлайды. Ал енді басына барып Құран оқытуыңыз, әрине ол міндеттіміз ғой, біз сондықтан бір қатты көңіліңізге алып жыламаңыз. Өте сезімталмын, мен жылап қаламын, жылай беремін. Реншіп қалам, бірақ та тез қайтам, сондай ранеймая дейді ғой, губка сияқты мен жүрегім негізі. Бірақ та үнемі өзімді бітіп тәрбиелеп жүремін, кішкене қаттырақ бол, іштей ұста деп ше. Бірақ та табиғаттан біткен мінезді сен қалай болсын білмеймін, Алланың берген мінезі, табиғаттан біткен мінезі, қанша жөндеуге тырыссаң да, ұстауға тырыссаң да, жүректің нәзіктігі әр осындай бір, білмеймін, осындай бір сәт болған кезде шығып қойыпты. Шығып кетеді. Иә. Өз инстаграмға айтып жатырмын ғой, бүкіл суреттеріңізді көріп шықтым да, бір әдемі фотосессиядан сурет салған екенсіз. Маған бұл фотосессия ұнады, суреттер ұнады, себебі менің жүрегімнің ішінде жүрегім бар деп жазып қойыпсыз да. Қандай жүрек ол жүректің ішінде болатын? Жоқ әлде сезім ба? А, жоқ, ол кезде мен білем жүрегімнің ішінде, сандықтың ішінде отырған ба? Мынау қалай? Еркелеп кететін бар осылай. Ол кезде менің аяғым ауыр болған. Соны жазған екенсіз ғой. Енді былай, шынын айтсам бар ғой, ешкім білмей қалды ғой. Мен стористі былай ғана түсіретінмін, былай жобалап білгендер болды енді, көбінесе ешкім білмей қалды, қалай деп. Өзім босанды ма, жоқ асырап алдым ба деген сияқты. Ол кезде де мен жасырдым, бірақ та стористерден көрініп тұрды, мұрын деген бетеп өсіп кетеді ғой, кішкене толып, басқаша болып жүргенімді. Ол кезде түсірілімдер болды ма? Иә, өткінші жаңбыр болды. 4-5 айына дейін съемкада жүрдім ғой, байқалмай. 4 айына дейін дейші, байқалмай. Сосын декретке аман есен шықтыңыз ба, жоқ? Бәрібір тыным таппай жүрген сияқтысыз ғой бір жерлерде. Жоқ, декретке шықтым, театрға барып жүрдім, бірақ та ойнаған жоқпын ешқандай рөлді. Театрыма да рахмет, мен бетіп алақанды ұстап, бәрі қуанды ғой. Әрине енді қуаныш. Бәрі қуанды ғой, наконец-то біздің Нұргуля деп. Алланың бергені айтып тұрмын ғой, атамның маған, білмеймін, соңынан беріп кеткен бір қуанышы, бақыты ғой, бірінші Алла. Бәрі бір-бірімен байланысты нәрсе ғой, бекер емес деп ойлаймын да. Қалай-қалай деп жазып жатты да барлығы, қалай ғана ұлды босанды, я бір біреумен жүріп жатқанын салған жоқ, я күйеуім деп салған жоқ, я тойын салған жоқ деген сияқты. Жалпы сіздің өзіңіздің сондай ұстанымыңыз болып тұр ғой, жеке өмірді көпшілікке жария еткіңіз келмейді. Ақырында я айтқым деп не сұрамын, біліп тұрмын. Жоқ, жалпы сұрап тұрғаным ғой, айтқыңыз келмейтін нәрсені мен сұрамаймын, менде андай әдет жоқ, шығып сұрайтын. Егер де айтқыңыз келсе, қаласаңыз айтасыз, айтқыңыз келмесе айтпайсыз. Жеке өмірім бәрі шүкір тфай-тфай жақсы, жариялағым келмейді, өйткені ол менің жеке өмірім. Бір нәрсе болсын, жеке болып қалу керек. Счастье любит тишину демекші. Кейін уақыты келе ма, жоқ әлде жалпы өзіңіздің ұстанымыңыз солай ма? Айтпаймын, айтқым келмейді. Жалпы енді былай білетін адамдар біледі ғой, жалпы былай білгісі келіп жүрген адамдар да көп сұрайды, не болды соншама дегендей. Мен ойлаймын енді, мүмкін өзінің уақыты келер деп. Бізде білеміз ғой, бірақ өзіңіз айтпағаннан кейін дұрыс емес деп ойлаймын да, сосын айтпай-ақ қояйын деп тұрмын өзімде. Енді әр адамның өзінің қалауы болады. Біздің бағдарламамыздың басты мақсаты әрбір адамның жаңа жеке өмірін қазбалау емес. Қалай көтерілді, қандай жетістігі болды деген сияқты. Бұл шаңырақтың өзі үлкен жетістік. Мына жақта енді ақыры сол рум тур жасап жатырмыз ғой. Кішігірім тағы да таныстыра кетсеңіз, кухня студия ретінде жасаған екенсіздер. Яғни осы жерде ас әзірлеп, осы жерде тамақтанасыздар. Жүріңіз былай қарай. Мен енді 46 квадрат болғаннан кейін бір барынша кең қылып, барынша әр бұрышты қолдануға тырыстым ғой.
диван қойып қойдық кішкентай ғана бұрышқа. Бұл диван деген бейтіп-бейтіп-бейтіп созылады. Мен ағама қалжындаймын ғой, сенің размеріне кеп тұр міне. Сен сиясың деймін ғой ағам келген кезде. Одан кейін мына бұрыш бекер қалмасын, бейтіп көп отыратын адам да емес біз деп осылай қолдандық. Мына стол мысалы ашылады, аша саласын, қонақ келсе осы жерге күте саласын. Мына жаққа енді кондиционер бәрін қойып қойды қазір жазда. Стенаның бәрін қатты бір суретке жасағым келмеді, бояғым келмеді. Кішкене ашық цветтер кең көрінсін деп. Сол барынша қолдануға тырыстық, мен өзіме қатты ұнайды. Осы жерде мен әңгімеге қосылай кетейін. Жаңа енді өзіңіз айттыңыз ғой, өзіме өте ыстық шаңырақ деп айттыңыз. Мен сұрағым келеді. Жалпы сіз кішкентайыңыздан келдіңіз ғой Алматыға, иә? Осында оқыдыңыз, басқа қалада да оқыдыңыз. Сіздің нақты өзіңіздің жеке Алматыдағы бұл бірінші шаңырағыңыз ба? Иә, бірінші шаңырағым өзімнің жеке этаж үйдегі. Әйтпесе былай Жармұхаметтен сол біз жер алып үй салған болатынбыз. Мына өзімнің соншама жыл депозитке ақша жинап қойдыңызшы. Мен бастадым сол нәрсені, өзіме артық ақша жұмсамайтынмын. Бренд андай мындайға қызығып, бір алтынға қызығып, қымбат машина алғым келіп, ондайға қызықпайтынмын. Тек ақшамды үнемдеп депозитке жинай берейінші, барға шүкір, қарнымыз аш емес. Қарын тоқ, көйлек көп дегенде болды, елден қалсып жүрген жоқпыз. Ең бастысы мен ойладым, осы сана сезіміз, жүрегіміз бай болсыншы деп. Қазір енді жинап-жинап, одан кейін қаншама жыл күтіп жүрдім, асықпай бір үй бұйырады деп. Көп варианттар шықты маған негізі. Мына шет жақтан шықты. Ой дедім, мен пробкадан шаршадым, өйткені ауылдағы үйге мен таксимен барып келіп жүрдім ғой. Театрдан кешке шығамыз, кім мына жаққа қарай жүреді деп бір-бірімізді алып кетіп тасып, қыстың жарты жолға жетіп алып, тонып, такси күтіп тұратын кездерімде болды, шынымды айтайын. Проекттан проект шыға бастады ақырындап. Келінжан жыл сайын тағы басқа проекттар сөйтіп жинап-жинап шиқылдақ дүниеге келді, оның несібесі бөлегенді, ой, майгөтен дейм ғой мені, майгөтенім менің деп. Сөйтіп үсті-үсті жиналып кет, кішкене ғана жетпе қалды енді. Оны кредит алып, жартылай нетіп, қазір берсем, яқында құтылу жатырым. Несиеңіз бар ма мойныңызда? Бар. Не алдыңыз? Мен ақша алдым ғой, жетпе қалды ғой. Осы құрылысқа? Иә, құрылысқа, үйге үй алған кезде. Енді екі банктен алдым, бір банкті құтылды, мен де екінші банкті аз қалды. Құтыла салуға да болады, қазір пока кішкене төлейінші деп жүрмін да, өзімен бір жауап кершілік бітіп, баше іштен кем жоқты бітіп, расслабиться етуге болмайды ғой. Бұйырса бір аз қалды төлеп тастаймын. Тыныш ұйықтауға мүмкіндік бар ма, жоқ па? Мен байқап жатырмын, біздің көрермендерге де естіліп жатқан шығар, тырылдатып, әйтеуір әлі құрылыс жүргізіп жатыр. Көшіп келгелі ондай дырылдақ болмап еді, осы бір-екі күн болды басталғалы. Енді-енді кіріп жатыр демек. Иә, енді-енді кіріп жатқандар бар мына жақтағы көршілер. Менің 12-ші этаж, үстінде ешкім жоқ, астында былай тыныш болған. Негізі мына жақ шеткі көршілеріміз сол енді-енді келіп жатыр. Представляешь, мы же с ним встречаться еттік қой. В смысле встречались? Да, ничего особенного. Как друзья? Как друзья. Қайдағы друзья? Кәдімгідей. О, бұл менің бывшийым болды. Бывшийым ғой, бывшийым. Ты так шутишь, да? Такая шутка. Шутит Тамара, да? Да ладно, чё ты расстраиваешься, Ватсон? Ну чё ты, мужа менің? Да ладно, ты же круче него. Так вот именно, как ты с ним вообще? Я не понимаю, как вот ты... Это же... Ты... Бешара. Да, молодец. Бешарашка же он. Осылай жауап алам, негізі ешкімді кіргізбеймін ұйықтаған кезде. Ну, сіздер кіргізейін, көрсеттейін, кішкентай ғана менің жатын бөлмем. Вообще, жалпы бұл үй менің, айтады ғой, мой маленький уголок рая дейді ғой. Сондықтан осындай ғана бұл жерге де міне қазақи нақышта осындай жастықтарды қосып қойдым кішкене. Бір, білмеймін, сонда қазақилық беріп тұрсын деп. Қатты бір минимализм, современный болып кеткен жоқпын енді. Мынандай люстра, виноград сияқты. Бұл люстраны іздеп, дизайндағыдай болған жоқ, бірақ та дегенмен де өзіме ұнайды. Ал енді зато жер сілкінісі болған кезде күшіліп, сразу білдіреді ғой, тұр-тұр-тұр-тұр, музыкальны күшті люстра екен. Осындай-осындай светтерім бар. Кітап оқиым. Кітап оқиым мен.
оқымайды деп ойламаңыздар. Кітап оқып жатқан кезде ақырын ғана қосып қоямын. Ананы чехылдағы уже сындырып бітті, шықылап-шықылап. Жақсы, өзіме ұнайды. Терезем, негізі бұл күн түсетін бөлме ғой. Менкі солнечная сторона. Күшті, ашып тастаймыз. Жауып тастаймын, күн түспейді. Сондай специальный штор заказ бердім. Осы стеналарды ұсынды, төсек цвете де басқа болу керек еді негізі. Кішкене басқалар жасап қолды, жасап қойды, іштен кетпейді, төсек ауыса береді ғой. Мына екеуі үйлесіп тұрған маған қатты ұнады. Мына доллардың цвете дейді ғой негізі. Доллар болсын деп. Бұл шторды да кішкене бір жақындатып жасаттым. Осы түсті таңдадым. Негізі басқа түс болған, ашықтау. Спальня болғаннан кейін кішкене осындай бір темныйлар қостым. Шкаф қып тастадым. Ешқандай айна, трюмо дейді ғой. Қыздарға арналған жасатқан жоқпын. Оның үсті біле мен шашылып жатады. Ваннам бар, жетет, немесе отырып бойына салам. Соңғы кезде тойға көп шығатын болыпсыз, кеш келетін шығарсыз дегенім ғой. Иә, кеш келем, тойға шығып, ақырындап әу деп ән айтып жүрмін. Кавер-шоуға қатысқаннан кейін сонда көп ұсыныстар түсе бастады, ақырындап ән жаза бастадым. Әнші болмасам да, қазір енді көп жерге барсам, әнші актриса деп таныстырады, мен айтам жоқ, әнші достарым ренжіп қалар, мен әнші емеспін. Енді записпен жасап, кішкене жақсылап, айтып тұрысып, оны әрлеп, сөйтіп шығып айтып жүрміз ғой, үлкен сахнаға шығып, живой концерт берем деп айтпай. Енді дегенмен де барынша өз өнерімді көрсетіп жүрмін тойларда. Қанша ән бар қазір репертуарда? Қазір ма, 5 әндей бар. Тағы жазсам ба деп жүрмін. Негізі сізді тойға шақыру үшін өзіңізге хабарласу керек па, жоқ көмекшіңіз бар ма? Көмекшілерім бар, тікелей өзіме де хабарласатындар бар, енді өнер жолындағы достарым, таныстарым дегенде. Қанша болып жатыр гонорарыңыз? Ой, енді оны айтпай қой. Мынадан басталады дей беріңіз енді. Иә. Қаншадан басталады? Примерно Алматыда бір 500-сындай сырт жаққа қымбатырақ енді жол бар дегенде. Келісе береміз ғой, қатып қалған баға жоқ. Келісе береміз, уақытқа қарай. Үлгеріп жатсам, кіріп шығам. Кейде шынымды айтайын, даже тегінде кіріп шығам. Көбінесе сондай ұсыныстар түсіп жатқан кезде, қолдауыңыз керек еді деп, көп отбасылы болып жатса, жағдайлары кішкене орташа болып жатса, бірақ та енді тойын сондай бір қаласа мен болған, мен қараймын оның бәріне. Тегін кіріп шығам, немесе берген сумасын бір жолыма ғана, енді құрып қолға бата жүрмейді деп, сөйтіп қана аласап сөйтем. Менен де біреуге көмек болса екен, мен де көмегім тисе екен деген оймен. Қазір көбінесе репертуарыңызда билететін сондай ырғақты жылдам әндер, иә? Иә, иә. Қыз ұзатуға ойыңыз жоқ па? Жоқ, болған ұсыныстар, идеяларда, бірақ та қазір бір бермай жатыр, ән таппай жатырмын. Бір оның да бір уақыты келер деп ойлаймын. Бірақ қарсы емессіз? Қарсы емеспін. Ал дуэтте ән жазуға? Қарсы емеспін. Кімдермен? Тоже идеялар бар. Қарап жатырмыз қазір. Бірақ бірі білсе, бірі білмес, ең бірінші дипломыңыз қандай? Юрист. Біліп қойдыңыз ба? Юрист, я заочно оқып алдым, жұмыс жасап жүрдім бір жағынан. Одан кейін кино әлеміне кеттім. Сосын өнерге академияға түстім. Ол жерде 2 жылдай оқып, сол жағдайларға байланысты жұмыс істеуім керек болды. Сабақтан қалып қалып жүрдім, кетіп қалдым. Қайттан шақыртты. Сөйтіп жүріп, оқып жүріп, заочно актерлігімді тастамай, шетелден оқыдым ғой мен десем. Бишкектен оқып алдым актерлігімді, қосымша түсіп жүрдім киноларға, жасап жүрдім. Ол жақтың енді мектебі тоже мықты, күшті-күшті опыттар алдым. Сөйтіп театрға келдім. Шынымды айтсам, мен өте бақытты жанмын. Тфай-тфай, тіл көзден аман болайық. Ойлаған, армандаған ойлар бәрі келіп жатыр. Демек, шынайы армандап ойласаң, иә, шын ниетпен, ана бала сияқты. Біз балалық кезімізде деп армандаймыз да соны қиялына кетіп қаламыз ғой. Ертең ой жоқ, болмай қалады. Ондай невозможно ол нәрсеге жету. Ой жоқ, ол үшін андай болу керек, андай болу керек деп сомнение ұстаймыз ғой, екінші ойымыз. Содан кейін ол нәрсе болмай қалады да. Бала сияқты армандап, соны сол қиялға кетіп, ойлап қойып, аға бұйырса деу керек та, ары қарай өміріңді сүре берсең, ол өзі жан жақтан келе береді. Визуализация жасайсыз ба? Визуализация деген нәрсе, мотивация деген нәрсе, психология деген, нумерология деген нәрсені біз енді-енді біліп жатырмыз ғой.
Бірақта ол кезде мен визуализация жасап жатырым деп ойлаған жоқпын. Мен өзім білмейм сондай қияли болатын кішкен сол қиялдап, сөйтіп, деп, Алла мен сол контакт болып, сөйтіп, сөйтіп жатып, ұйықта кетіп, ұмыт кететімін да, ары қарай тіршілігім жасап жүре беретімін. Содан қазір ойлап қарасам, мен соны ойлап, армандап едім ғой, қиялдап едім ғой деп. Сол. Күйеуіңізге визуализация жасадыңыз ба? Осындай болса екен деп. Күйеуіме ма? Негізі, примерно жасағам. Примерно. Мен әрқашанда жолдасымның ойлайтымын, менің өнерімді түсініп қолдап, одан кейін маған ұнаса. Оның сөздері, қылықтары, манералары болды. Оның шығаны байлығына, штекесіне бірінші точканы оған қоймайтымын да. Адами ретінде жақсы болса екен, мен түсінсе екен, мен қандай барын, сондай күйімде жақсы көрсе екен дедімін. Ал материалына ол қандай болу керек екен ойламаппын, бірақ та жаман емес, жақсы. Бет әлпетінше, бойы осындай болса екен. Иә, бірақ та енді бойы осындай болса екен деп ойласаңда ол басқа жағын ұнамауы мүмкін ғой. Бойы басқа болса да, маған айтып тұрма оның тартымдылығы, сенмен сөйлескен кезде түсінуі, ең бастысы қылықтары. Көзқарасы деген сияқты. Дәл келді ғой. Иә, былай жалпылама. Жалпылама алғанда дәл келді. Сіздің образыңыз өміріңізге де тікелей байланысты болуы мүмкін ғой, және сұрақ қойылады кейде сізге. Балқия бүйтіп еді, сіз сөйтесіз бе, бүйтесіз бе деген сияқты. Бір сұхбатыңызда былай айтқан екенсіз, ер адам егер де басқа келіншекке қарайтын болса, көзге шөп салатын болса, мысалы балқия, иә, ол кешірді. Өйткені еркек еркектігін жасайды. Бір кісі пікір жазған екен, сол пікірге сүйене отыра сұрақ қойғым келеді. Балқия ретінде сіз кешірмен қарапсыз, жолдасыңызды кешіріпсіз. Ал Нұргүл ретінде? Енді мен қазір ондай нәрсе басымнан өтпегеннен кейін, осылай істейм, былай істейм деп айта алмайым. Оны мен ойлайым, сол кезде көрерміз деп. Өйткені қазір енді бұрында жас кезімізде сондай нәрсе болса, мүмкін ақымақтықпен, мүмкін ойланбастан бір кешірмейтін бе едім. Қазірде сондай болса, ойбай, мен просто ондай нәрсені көз алмай елестеткім де келіп тұрған жоқ. Кешірмеймін деп әр әйел адам оған солай оқталады ғой, солай жасаймын деп. Солай жасаймын болды точка деп, иә, бірақ та мен қазіргі біздің енді жасымызды ойлай. Мүмкін кішкене ақыл тоқтатып, мудрая деді ғой, болып соған қарап, ситуацияға қарап, мүмкін кешіретін шығармын. Ал егер де ол жақта мысалы махаббат болса ше? Махаббат болса, конечно, ол оңай нәрсе емес. Ол оңай нәрсе емес. Мен ондай болғанын қаламаймын, и ойлағым да кеп тұрған жоқ. Ешкім қаламайды ғой, бірақ адамның ұстанымы болады ғой, жаңа дұрыс айтып жатсыз. Жас болғаннан кейін, ой жоқ, мен беттім кеттім деп кетеді ғой адамдар, иә. Ал мысалы жас ұлғайған сайын, ортада бала болған кезде кішкене ой басқаша болады, өмірлік тәжірибе. Жалпы өзіңіздің көзқарасыңыз, бұны мен тікелей өзіңізде солай болсын немесе болып жатыр екен деп сұрақ қойып жатқан жоқпын. Жаңа балқияға қатысты болғаннан кейін айтып жатырмын ғой, сол кезде сіз түсіністікпен қарадыңыз, жарайды кетсе кетсін, сосын келеді деген сияқты қылып келтірдіңіз ғой. Жалпы сюжеті де солай болды сериалдың. Ол жерде еще араласты ғой. Неміз араласты жан жақты. Ал өмірге келген кезде қалай болушы еді деп? Ол кезде әрине ешкімді қоспай, мен өзім қабылдаймын ғой шешімді. Құрсын қазір кешірем деп айтып алып, сосын бір кісілер естіп қойып, сондай нәрсе жасап, кешіреді ғой дегендей болмасын, тайсақтасын. No. Жалпы әйелдердің әңгімесі ғой бұл жерде. Әйелдердің әңгімесі, иә. Маған сол кезде жазып жатады ғой, ой балқияға қарап бізде кешір, отбасымызды сақтап қалдық, сіз қандай күштісіз деп. Тікелей өміріңізде ойлап жатады, сіз солай істемедіңіз, істедіңіз ғой деп кейде Нұргүлдеп те шатастырып, сіз күшті істедіңіз деп те ойлап қалады. Иә. Енді мен қазір өмірімде ондай нәрсе болмағаннан кейін мен ештеңке айта алмаймын. Былай айтайын енді. Сол болмайды деп те ойлаймын. Болмасын енді. Болмасын, өйткені болмайтындай нәрсе істеп жүрміз ғой. Жақсы нәрселерге, күшті нәрселерге үйрендім. Өнер жолындағы көп секреттерді білдім. Иә, семкаға байланысты, группаға байланысты дегендей.
Өйткені үнемі сен өз отбасына барғандай боласын, ән жеде бәрін біліп тұрасың, кім қандай жұмысыне. Басқа семкаларда барасың, тесе түсесің, кетесің, ал бұл жерде біз өмір сүрдік сол үйде, сол ауылда. Еңбегіңіз дұрыс бағаланды деп ойлайсыз ба? Иә, дұрыс бағаланды, қаржы жағынан да, халықтың қошеметіне бөліну жағынан да. Еңбек бағаланды, қазір шүкір, айтады ғой, бірінші сперва на имя работаешь, потом имя на тебя работает дегендей. Атым өз-өзіме жұмыс жасап жатыр, шүкір тәубе. Бірақ та қиын екен, қатты танымал болады десе. Неге, қай жағынан әсер етіп жатыр? Мен өзім ондай еркіндікті жақсы көретін адамын, айттым ғой. Қазір тыныштыра алмайсыз. Қазір тыныштыра алмайсыз. Кейде жүріп қоямын, тойларға барғанда, деп тойлатып, билеп, бәрі қарап отырады. Оны жалпы мен негізі бұрыннан сондаймын ғой. Иә, иә. Көп жерлерде айтып, ой, бұл қыз кішкене тұштақай, там, күле береді екен, ондай бет албатты деп. Мен өзім бұрыннан сондаймын да. Мен бұрыннан бір инабатты ебалы болып, күлмей, барлық жерде серьезно жүрсем, жарайды айтса болады. Мен бұрыннан өзім стилім сондай. Мен жалпы өзім сондаймын. Сондықтан сондай кезде кейде есіме түсіп кетеді, актриса екенімді, адамдар танитынымды ше, бір тұштандап кететінім бар да. Мен өзім коллективтен де сондаймын. Менің кредім ол деген би. Тойға барғаннан кейін той ғой ол, тойлат, жүр, көңіл көтер. Сен тойға барып, бүйтіп қабағыңды түйіп, сынап отыруға келмейсің ғой. Ондай да адамдар бар, сынап отырып, бүйтіп, иә, тамақтарын. Мен не тамақ тұр, кім неге келді, бәрі маңызды, атмосфера, музыка, көңіл күй. Сөйтіп улатып шулатып кетемін, сосын ойлап қоямын, ой, ертең. Одан кейін қазір маған бәрібір, кім не ойлайды, қалай ойлайды. Менің ешкімнің ешкімге зияным жоқ, ең бастысы. Ешкімге зияным жоқ, маған да ешкім зияны тимесе болды. Сыртыңыздан түсіріп, бір нәрсе салып жатса ренжімейсіз ба? Жоқ, ондайлар болды, айтқанымда болды, салмай ақ қойшы, бұл артық нәрсе керек емес, бұл өзіміздің кеш қой. Зачем деймін да, негізі никто не имеет права, сұрау керек. Қазір даже заң шығып жатыр ғой. Оны сіз ойлайсыз ғой солай, басқа кісілер бар ғой, оны ойламайтын, жеке границадан, шекарадан өтіп кететін. Бар енді, простит, айтсан салмай ақ қояды ғой негізі. Ал қазір негізі, ладно, сала берсін, биле, көңілі болып жүрген кімге. Мен біреуді боқтаппын ба, біреуге жаман сөз айттым ба, зияным тиіп ба. Иә, көп адамдар жұмыс жасағысы келеді, реклама жөнінде мысалы. Басқа да жобаларға шақырып жатады. Енді қазір мен бірақ та кішкене талдап қараймын рөлдерге. Қандай рөлдерге түспейсіз қазір? Ұсынып жатса. Сол келін темасындағы, бірақ та Балқия образындағы келін жалғасып жатса, сол Балқия образын сұрап жатса, сол хабар жақ, передача нелерге ол бара беремін. Бірақ та көбінесе сол келінге байланысты образдар болса. Түсіңіз келмейді? Иә, бас тартуға тырысамын, немесе бір арасына уақыт салғым келеді, немесе оны басқаша бір жаста екен, ойластырса екен, немесе басқаша ойнаса екен. Оның себебі жаңағы көрерменді жалықтырып аламын деп ойлайсың ба? Мүмкін, олай да бар. Одан кейін өзім де актерский жағынан басқа жағынан көрінгім келеді. Бір военный роль, төбелесетін бір. Тағы айтып қойыңыз, мына жақта қарап отырғаным. Стерва. Негізі мен жан жақты, мен айтады ғой, андай резиновая актриса. Түрім қазаққа да келеді, ұйғырға да келеді, өзбекке де, қырғызға да келеді. Стерваны ойнағыңыз келеді? Стерваны ойнаған негізі бұрында «Қыз жолы» деген сериал болған, ой жек көретін ол кезде мен халық. Сондықтан сіздер ең бірінші ұмытпаңыздар, иә, біз актриса екеніміз, ол образ екені. Ертең жан жақтан бір нәрселер жазып кетпеңіздер, енді жақсы сөз жарым ырыс дейді, жақсы сөз жазылған жақсы ғой. Бірақ та жаман да комментарияға үйреніп кеттім мен. Кейде жауап жазамын, кейде жазбаймын, кейде мүлдем қарамаймын мен ондай нәрсені. Өйткені ең бастысы мен білемін, жақындарым біледі қандай не екенін ол. Қалғандар әр адамның, әр каждый адамның мінезімен өмір сүрсең, сен жынды болып кетесің ғой. Онда зачем? Зачем скандал? Өмір сүріп. Мен үшін жуынатын бөлме маңызды екені. Шаршап келген кезде тұзға жатып, свечканы. А, сөйтесіз ба? Мен сондайым бар енді. Мен ойлаймын, әр әйел адам соны жақсы көреді деп, ал кеттік. Жақсы көретін бір бөлек, соны жасай алатын, жасай алмайтын жағдай да бар ғой. Мен жасауға тырысып жүрмін, өйткені съемкадан ана бізге енді көп сахнаға шыққаннан кейін көз бар дегендей. Шынымен де тұзға түсу өте жақсы көмектеседі. Өзіңді жаңағы суығыңды да алып түседі, көз тіліңді де алып түседі. Кафель өте қымбатқа түсті маған. Қаншаға түсті? Көрмей тұрып айтыңыз бірден. 400 мың алдым ғой кафелімді. Шынымды айтайын. Өзім сатып алдым, өз ақшама, рекламаға емес. Қарап көрдім, варианттар ұнаған жоқ. Мен дизайнердің жасағаннан асқым келмеді, бірақ та тура ондай таппадым, мына ұнады маған. Одан кейін шкафтардың цветі басқа болған, осы кафелі ашылсын деп ақ цветке ауыстырдық. Келіңіздер, міне
Та-дам, пожалуйста, свет жағайын ба? Міне, кафелдерім осында мрамор спетті. Мрамор сияқты өзіме қатты ұнады. Таныстарым айтады, ойбай, біз өзіміз бір 70 мың алған шығармыз кафелдерді дейді да, бір 100 мың ары кетсе дейді да, сүйенікі дегеннен, но стоит, стоит дейді ғой. Осында кішкентай ғана ванным бар, мен санузел ракинамды примерно құсатып алдым. Осында бір ақ болған негізі. Кішкене бір атлетше болсын деп өзімнің қиялымнан жасаған нәрселер тоже. Шкафтар, стиралкам бар, аппақ. Міндетті түрде ванна болу керек болды ма? Қазір мысалы душевая кабина дегендер бар ғой. Жоқ, ванна болу керек болды. Ваннаға суға жатқанда өзім ұнатам. Пенкада бітіп музыканы қосып қойып, міне байқадыңыздар ғой, свечкамды қосып қойып, өз әлемім бар. Ойлар, ойлап неше түрлі деген сияқты. Сұлулық процедураларыңыз қандай? Сұлулық па? Ойбай, күнде маска жасаймын, күнде былай бүйтіп қалған адаммын деп айтпаймын. Косметологқа да қатты жаратып бармайтын адаммын. Үйге келем, енді сол тазалай кремімді жуам, сосын крем жағам, кейде жақпаймын демалсын деп бір спрей ғана себе салам, арасында маскамды жасап қоям. Сондай қатты берілмегенмін негізі. Өзім жалпы табиғи сұлумын ғой мен. Жоқ, шынымен де генетика ма, жоқ, сіз өзіңізді күтесіз бе? Генетика жоқ, қатты күтпеймін. Енді сол күтсем ба деп жүрмін, спортзалға барып, енді жан жақта барлық нәрселер бар ғой, сонда пилатес дей ма, қазір бірден келер йога дей ма, көрейін деп жүрмін енді. Жалпы енді біз өнер адам болғаннан кейін бұрыннан бері форманы ұстап, бізде би болады, жаттығулар болып жүрді ғой. Енді қазір соңғы кездері қатыспадым, маған екі жылдай қатысуға болмады, енді соны қолға алсам ба деп жатырмын. Бетіңізге ешнәрсе жасатпадыңыз ба? Жоқ, ешқандай ботокс не жақтан, бәрі естественно көрінісі ғана, бәрі әжім, бәрі қатты болмайды. Өйткені бізге актерскийге ол живой эмоциялар керек. Бәрі қатты керек. Ерін бәрі өзімдікі, қасым өзімдікі. Көзіме де ештеңке жасатпағанмын. Жасатқыңыз келе ма? Кейін уақыт өте келе? Кейде болады, кейде бір шаршап тұрған кезде айнаға қараймын ғой. Айнаға қарап тұрып ойлап қаламын, Нұрғошқа, сен де келіп қапсың ғой деп ше. Мына жерлерді мүмкін былай істеу керек па? Жоқ, былай қарасам пока былай жақсы, жаман емес. Ақырындап енді бастаймыз ба деп тұрмын, ақырындап. Ритмді қалай сезеді деймін да? Ритм сезеді ғой енді. Қаннан беріледі ғой артист. Ойбай. Ана қара. Екеуміз TikTok түсіреміз. Эксклюзивті түрде маған көрсетіп жатыр. Есімі? Есімі Алинур. Алинур кім қойды есімін? Өзім. Сіз таңдап қойдыңыз ба? Талас болды әрине, бірақ та өзім қойғым келді. Анда үлкен кісілер біз деген әңгімелер болған жоқ па? Ойбай, өзі осындай көп күтіп неткенде өзі қаласа өзі қойсыншы деді. Неге Алинур? Бұрыннан ұнап жүрген есім бе? Иә, сондай жеңіл ат болғаннан кейін бұрыннан, иә, білмеймін. Көп ат болды, таңдадық. Көп атты айтты. Бір өзіме солай келе қалды. Сіз өзіңіз жүкті болған кезде қалай сездіңіз? Ол болады, жоқ, қыз болады дейді ғой да әйел адамында. Ойбай, ол қызықты айтып берейін мен, айтпақшы, ол да бір қызық. Иә. Мен ол деп сездім. Аха. Өйткені бірден атам дүниеден кеткеннен кейін бір көп уақыт өткен жоқ, содан кейін білдім ғой аяғым ауыр екен. Бірден өзім айттым, ол болады, бұл атам кетті, орнына келген адам деп ше. Атам маған батасын беріп кеткен кісі. Осыған менің орныма бір қолдау болсыншы, осы қызымның бір қамқоры болсыншы деп. Сөйтіп жүрген кезде биопсия деген нәрсе бар. Оның уже кішкене үлкенде жасқа келгенде немесе бір деңгейге подозрение болған кезде жасайды. Биопсия деген нәрсені біледі, қалай жасалатынын айтпай қойын. Очень неприятная процедура. Ол жерден 100% айтады. Пол ребенка. Кім екен? Қыз, ол екен. Содан жарайды деп
Қандай да бір подозрение болды ма? Жоқ, просто кішкене айтып тұрым ғой енді мен. Возраст. Возраст. Возраст дейтінде енді жаңа. Жоқ, енді айт. 60-қа келіп тойда отқан оқып мен 30-дан жалпы жасалады енді жас болғаннан кейін. Иә, жасалынады, ол даже жас қыздарға да жасалынады. Қазір көп жасалынады екен, өйткені көп подозрение болады деді. Кейбіреулер өздері жасатады. Бәрі таза, бәрі жақсы екеніне сенімді болу үшін. Сол кезде маған айтты, сіз пати жасайтын шығарсыз, мен айттым, көрсетпеңіздер, иә, мен торты алып сөйтіп пати жасаймын деп. Көрсеткен жоқ маған, жазып берді. Сосын сол күні жақындарыма бәріне айттым, давайте, қазір даже белгілі болып тұр. Мен торты алам, жасатам, қыз ол деп соған істеп береді деп. Өзімше барып жаңағы тортты алайын деп тұрған бетті қойып қаламын да қағазды и бит. Көзім түсіп кетеді. Женский рот деп жазып тұр да. Қалай ол сонда деп ой менші. Ол ғой менде қалай ол сонда деп. Ананы орамаған ба сонда қағазын? Мен видимо ана кісілерге берем деп бетіп қойында қарамаймын деп тұрған ғой. Жарай, қыз болса қыз, девочка моя маленькая деп еркелетіп смирилась. Бірақ та қалай деп қалдым да. Жарайды дедім да. Гемпатия жасағым келмей қалды. Жасаған жоқпын, біліп қойғаныма жыным келіп. Сосын уақытты келді ғой, бірінші скрининг деген болады. Сол кезде уже узидан айта алады. Иә, сіз бәрібір сеніп тұрған жоқсыз. Білімді адамдар өзі көрініп тұрады ғой. Бүйтіп тұрды, ну как девочка моя сказать тебе кто, ты не ждешь там гемпатия? Нет, скажите дедім да. Мальчик у тебя. Как мальчик дедім ғой, ойлаңызшы. Қалай ол десем. Ну вот же, вот же, вот же, смотри, деп бүйтіп көрсетті. Мен ойлаймын ішімнен, вот көрдіңіз ба деп ше. Қалай ол бәсе деп қоямын. А почему ол жақта биопсиядан қателеспеу керек қой? Сіз содан сұрадыңыз ба? Сосын ана айттым. Я сосын айттым. А знаете, а че ты кто думала деп та? Мне сказали девочка, где тебе сказали, ты же на первый скрининг пришла деп. Биопсия. Так, где ты делала, там-то, там-то. И бәрі бір-бірімен звандасып, жан-жақтан жүгіріп сөйтіп кетті, мен шошып кеттім. Оказывается, биопсия мен скрининг бір-бірімен сәйкес келмесе, что-то не то деген сөз. Менде паника, жаңағы дәрігеріме барам, не болып қалды, қазір звандап жатыр, қазір бүйтіп жатыр. Дейді, ол жақтан звандап күтеміз. Звондайды жаңағы соны биопсияны жасаған кісі, шығарған кісі, ол жерде бәрі таниды да мені. Осындай осындай уайымдамаңыз. Бұл дейді да енді өте редко болатын нәрсе дейді, өте редко. Компьютері шатасып кеткен. Жаңағы Y, X дегендер біреусі жирный шрифтпен жазылып кеткеннен кейін автоматтап девочка деген ғой. Ойбай, шошып. Мына жақта бір адамның тағдыры дейсіз. Иә, мен шошып қайта-қайта барып точно ма деп. На екінші рет барып неткен шығармын, точно болды деп. Все, потом ол деп күтіп, Аллаға шүкір. Мәссаған. Өзіңді үйретеді қазір. Е, нельзя, мама. No, деп. Ал жас сөйлеп арасында орысша сөйлеп қояды. Білет бәрі. Негізі өзіңіз қалай ойлайсыз, болашақта кім болса екен деп қалайсыз? Қазір енді кішкентай ғой, әлі де қызығушылығы 1045 рет ауысады. Бірақ өзіңіздің ішкі ана ретінде қалауыңыз. Қазір енді байқап жатсыз, ағылшынша кішкене сөйлейді, ырғағы бар, кішкене жақсы. Өте, тфай-тфай, негізі жалпы айтады ғой, кеш туылған балалар өздері ақылды болады деп. Қырықбайлар там, 30-дан кейін деп. Шынымен де сондай генетикада бар шығар. Тфай-тфай бәрін түсінеді, бұзық енді, мазасыз, тыңдамай кетеді, бағынбайды ешкімге, бірақ та ойлау қабілетті, сөйлесу, бәрін қабылдап алуы, кімнің қалай жаманның жаман, жақсының жақсы екенін бәрін біліп тұрады енді, Аллаға шүкір. Жалпы мен ойлаймын, болашақта бір үлкен сондай мықты азамат болады деп. Білмеймін, жүрегім сезеді, әлде спортсмен болады, әлде бір бизнесмен болады. Өнерге қатысы? Өнерге қатысы болмайтын сияқты. Жай бір любительский. Хобби ретінде. Иә, хобби ретінде. Спортсмен дегенім, өйткені Геннадий Головкин
чемпионымыздың туған күнінде дүниеге келді, 8-ші сәуірде. Сол кезде мен де ырымдап, Геннадияға сияқты батыр спортсмен болса жаман емес деп. Енді биылғы жылда сіз үшін, отбасыңыз үшін сондай бір берекелі, табысты, мерекелі жыл болсын деп тілейміз. Биылға жоспарлап қойған түсірілімдеріңіз бар ма? Нақты келісім жүргізілген, келісім шартқа қол қойылған, ақылдасылған деген сияқты. Фильм, сериал. Қазір енді үлкен жобалар бар деп айта алмаймын. Кішігірім бар. Оны бастаймыз міне. Берсе, ала аласы бір 3-4 күнде жолға шығам. Түркістан қаласына хабармен бір жоба түсіргелі жатырмыз. Оны жақындаған кезде біле жатарсыздар. Одан кейін жоспарда енді Келінжан 6 болып қалуы мүмкін сұхбат бергенбіз. Гүлнұр Мамасарипова ханыммен, продюсерімен Келінжанның айтып жатты. Егер де шешіліп жатса, ол да болуы мүмкін. Одан кейін кішігірім ұсыныстар болды. Өзіме ұнамаған жерлері болды. Ұсыныстары ұнамаған, қаржы жағынан ұнамаған жерлер болды. Бірақ та мен алдағы уақытта енді сезон ашылады ғой бізде съемкалар осы. Апрель, наурыздан басталады ғой. Болады деп ойлаймын. Болып жатса, міндетті түрде көрермендермен бөлісемін. Театрда қазір енді мен декреттемін. Өйткені уақытым жетпей кетті балаға, білесіз ғой, уақыт көбірек арнау керек. Бос уақытымда баламен өткізуге, развивашкаларға жаңағыдай апарып, қасында болуға, тәрбиесіне мән беруге дегенде. Сол жалпы негізі жоспарды алдын ала айтуға болмайды дейді ғой. Болмай қалуы мүмкін дейді. Сондықтан кішігірім болайын деп жатқан жоспарымды айттым. Қалғандарын жақындаған кезде күшті жаңалық болып, күшті жобалар, ерекше бір жобалар болса, сол кезде бөлісе жатармын. Жақсы, рахмет үлкен, енді бұйырсын барлық арман мақсатыңызға жете беріңіз. Негізінде бағана да өзімнің оқырмандарым айтып жатырмын, көп жылдардан бері жоспарымда бар еді сізбен сұхбаттасу, сөйлесу, бірақ жұмысыңыздың кестесі сондай бір тығыз болғаннан кейін, уақытыңыз тығыз, оны білем, қолыңыз тимеді, бүгінге сәті келіп түскен екен. Жалпы шаңырағыңызды көрсетіп жатсыз, жаңалықтарыңызбен бөлісіп жатсыз. Көп рахмет. Алғашқы келген түсірілім тобы біз болған екенбіз. Ол бізге деген сеніміңіздің белгісі деп білем. Сізге әйел бақытын тілеймін. Кішкентайыңыздың артынан тағы да іні қарындастар ерсін. Өйткені сіздей білімді, ақылды, сұлу адамдарда көп бала шаға болу керек. Әмин, рахмет. Сіздің анаңыз 100 жасасын, ауырмасын. Сіздің жаныңыздан үнемі табылсын. Осы шаңырақта тек қана мереке қуаныш болсын. Біз дастархан басында отыр екенбіз. Дастарханыңыз тек қана жақсылыққа жайылсын. Сізге көп-көп рахмет. Тағы да қоныс той құтты болсын. Амин. Анна ханым, сізге де рахмет. Мен өзімнің шаңырағымда осындай жұлдызды шаңырақ немесе осындай келіп түсіріп жатады ғой енді. Өз шаңырағымда бағдарлама түсіремін деп көп уақыттар армандадым. Аллаға шүкір жеттім. Сол арманымның ішінде осы таңдадым, осы бағдарлама келсе екен, осы кісілер келсе екен деп. Сол кезде мен де бір көріп сіздің жаңағы жұлдызды шаңырақ деген бағдарламаңызды қатты ұнаған. Рахмет. Сонда орынды, артық сөз жоқ, артық сұрақ жоқ, атмосферасы күшті бағдарлама болғаннан кейін өзім бір ойлап қойғам. Бір күн сіз жазып тұрсыз ғой. Әттен ол кезде шаңырағыма енді ремонт бастап, крем деп жатқан, күте тұрыңызшы дедім, күттіңіз, төзіміңізге рахмет. Соңына дейін мен де өте бақытты жанмын, сіздерге де рахмет, осы съемочный группаға рахмет, Анна ханым, өнеріңіз өрге жүзе берсін. Көп деген бағдарламалар жасай беріңіз, күшті-күшті бізде қатыса берек, қолдай берек. Жақсы сұхбат болды, сондай шынайы. Өзіңіз қандай жарқын әдемісіз, бағдарламаңызды сондай жарқын әдемі болып, көрермендеріңіз қуанта берсін. Ал енді өзіміз отырып шай ішейік. Рахмет. Анна ханымның алып келген тәтті торты бар. Тағы да сізбен жүздескенше. Рахмет. Көп рахмет.